Ассалауму алейкум. Тұжырым хабары тікелей эфирде. Хабар тізгінде Алмат Хамид. Талдықорған қаласы өсіп өркендеп келеді. Жаңа ғимараттар салынып, талды қаламыз көркейіп жатыр. Алдағы уақытта Талдықорғанда қандай нысандар салынбақ? Бұл сұрақтардың бүгін жауабын біздің қонағымыз Талдықорған қаласы құрылыс бөлімінің бас маманы Медет Мұхамедбекұлы Мұхамеджанов айтады. Медет, студиямызға қош келдіңіз. Саламатсыз ба? Медет, енді халықта куә, қаламыз өсіп келеді, өркендеп келеді. Енді мына өткен жылы бәрі біледі, салтанат сарайы, мынау көрме кешен ашылды. Енді бұдан да өзге басқа да қандай кешендер салынды? Дұрыс айтасыз, қазір Талдықорған қаласында көптеген құрылыс нысандары жүргізіліп жатыр. 2016 жылы салтанат сарайы, көрме павильоны салынды, үлкен кешендер осы қолданысқа өткен жылы 2017-де берілді. Қолданысқа оңтүстік батыс тұрған ауданы 8-ші ықшам ауданнан. Сонымен қатар осы 2018 жылы көптеген құрылыс нысандары бой көтеріп жатыр Талдықорған қаласында. Соның ішінде 8 үй, оның 8 үйдің 6-ауы мына жалгерлік үй, екеуі арендный дом үй, екі үйіміз коммуналдық тұрғын үй болып есептелінеді. Және содан да басқа үлкен-үлкен құрылыс нысандары жүргізіліп жатыр. Мына өздеріңізге белгілі жастар саябағында етнауыл деген нысан бой көтерді. Осы жақын арада тапсырысқа берілді, ашылды, ашылу салтанаты болды. Енді Медет Мырза, мынау биылғы жылы бұйыртса драма театр қолданысқа беріледі деп жатыр. Енді осы қай уақытта басталды, бұның құрылысы нақты қай кезде беріледі? Осыған бір тоқтала кетіңізші. Драма театр құрылыс мердігері BI Industrial деген компаниямен жұмыс жүргізіліп жатыр. Қазір құрылыс монтаждары, құрылыс монтаж жұмыстары 2017 жылы басталған. Құдай қаласа, осы ағымдағы жыл 2018 жылдың қыркүйек айында немесе ақпан айында беріліп қалуы керек деп күтілуде. Жақсы. Енді мынау қазіргі күні қандай құрылыстар жүргізіліп жатыр? Осы қалада осы 2018-ші берілетін үйлер болсын, әлде басқа да бір ғимараттар болсын? Қазір Талдықорған қаласында өздеріңізге қала тұрғындарына көзіне түсініп жатқанда 8 үй салынып жатыр. Соның 6-ауы жалгерлік үй, біреуі арендный үй, біреуі жалгерлік үй. Сонымен қатар осы үйлерден басқа 3 мектептің құрылысы жүргізілуде. Соның екеуі 1200 орындыққа арналған, әрқайсысы 1200 орындыққа арналған. Біреуі Әлемжанов көшесінде, солтүстік батыс тұрғын ауданында салынып жатыр. 1200 орындық, тағы біреуі оңтүстік батыс тұрғын ауданы 7-ші ықшам ауданында салынып жатыр. 1200 орындық. Және осы білім беретін мектептерден басқа 300 орындық музыкалық мектеп құрылысы басталды. Қазір құрылыс монтаж жұмыстары жүргізіліп жатыр. Түсінікті. Енді мен көрермендер назарына бір айта кетейін. Құрметті көрермен, егер де қандай осы құрылыс жұмыстарына байланысты қандай да бір сұрақтарыңыз болса, бізге хабарласыңыздар. Байланыс нөміріміз 4017-57 экранның төменгі жағында жазулы. Біз сіздердің сұрақтарыңызға жауап беруге дайынбыз. Мынау өткен жылы спорттық алаңдар да біраз салынды. Енді биыл осы дәстүр, осы үрдіс жалғасады ма? Дұрыс айтасыз, Талдықорған қаласында көптеген ықшам аудандарда спорттық алаңдар салынып, соның қазір біразы қолданысқа берілді. Әлі де спорт кешендері ықшам аудандарда кішкене қолға алынып, бой көтереді.
тапсырысқа беріледі. Тапсырысқа беріледі. Енді бұл мынау айтып жатыр ғой, жалпы мынау спорт жылы болады деп, сондай деп бекітілген деп, жоспарланған деп, осыған не айтасыз? Қандай енді қанша спорттық алаң салынады деп жоспарда? Қазір енді осы Талдықорған қаласында 40-тай шамасында спорттық алаң кешендерге жоба сметалық құжаттамалары дайындалып жатыр, дайындалу үстінде. Оң қорытындысы мемлекеттік сараптаманың оң қорытындысы алынғаннан кейін конкурс жұмыстары жүргізіліп, құрылыс монтаж жұмыстарын жүргіземіз. Жақсы. Енді мынау қаланың кіреберісіндегі арка жайлы айтсаңыз. Енді осыдан біраз уақыт бұрын мынау қаланың кіреберісіндегі арка сәл Алматыға қарай жылжиды деп бір шулаған едік. Қазір қайтадан сол дәл сол орнында қайтадан салынды. Енді осы көп халық жаңаға білгісі келіп жатыр ғой. Соған бір түсіндіре кетсеңіз. Не себепті болды? Дұрыс айтасыз. Талдықорған қаласында мына жаңадан қазір уже аяқталу үстінде аз қалды. Аяқталу құрылыс монтаж жұмыстары аяқталуға аз қалды. Сәуір айында аяқталуы мүмкін. Неге бері өз орнына қайтадан бұны орнатты десеңіз, бұл сұрақтың жауабы негізі үшінші бөлімше ауылына қарай болу керек болған. Ол жақта мына арнайы мына жаңадан өздеріңізге белгілі Талдықорған мен Алматы қаласы арасында тас үлкен жол салынды, тас жолы салынды. Соған байланысты мына Алматы қаласындағыдай арнайы көліктерді бақылау посты салынбақ үшінші бөлімшенің жанына. Сол себептен бұл арканы өз орнына отырғызуымызға, салуымызға тура келді. Түсінікті. Енді мынау қала сыртындағы құрылыс жұмыстары, енді бұл қаланың ішін айтып кеттік қой, енді қала сыртына шығайықшы, мынау қазір қаланың сыртында көптеген ықшам аудандарға үй салынып жатыр. Мысалы мынау жастар бір, жастар екі, жастар үш. Қазір енді қала өскеннен кейін аудандарда өсіп келе жатыр. Енді бұл қала сыртындағы құрылыс жұмыстары қалай жоспарланып жатыр осы күні? Қала сыртындағы жұмыстары мына жастар екі, жастар үш, ынтымақ. Бұл ауылдарда қазір жоба сметалық құжаттамасы дайын. Мемлекеттік сараптаманың оң қорытындысы алынды. Қазіргі осы ақпан айында мына жастар екі ауылына су құбырын және кәріз жүйесін, электр бағаналарын орнату несі конкурсы жүргізіледі ақпан айында. Қалған нелерге мына жастар үшке, ынтымақ үшінші несіне бөлігіне мемлекеттен қаражат бөліну туралы ұсыныс тасталынды. Қазіргі таңда ол қарастырылып жатыр әкімшілікте. Республика бюджетінен алдағы уақытта ақша бөлінген жағдайда құрылыс монтаж жұмыстары жүргізіледі. Қазіргі таңда жоба сметалық құжаттамасы толығымен дайын. Толығымен дайын. Енді мынау көптің көкейінде жүрген тағы да бір сұрақ бар. Ал қаланың маңындағы саяжайлар, осы қалаға қарасты ауылдар бар. Енді Көктал ауылы, мысалға, Еңбек ауылы бар. Осы жақтарда учаскелік жаңағы полиция бөлімшесі жоқ деп көп адам сондай бір өтініш білдіріп жатады. Дұрыс айтасыз. Ондай Талдықорған қаласының құрылыс бөліміне ұсыныстар келді. Осындай учаскелік полицияға, мына кішігірім медпунктке, амбулаторияларға жер телімдерін бөліп беру туралы ұсыныс келді. Қазіргі таңда қарастырылып жатыр. Мына жаңадан бой көтеріп жатқан, бағана айтып кеткен мына 6-шы, 7-шы, 8-шы ықшам аудандарда осындай қазіргі жаңа ықшам аудандарға жоба сметалық құжаттамалары дайындалып жатыр. Осындай учаскелік кішігірім полиция пункттерін салғанға, құрылыс монтаж жұмыстарын жүргізгенге. Яғни алдағы уақытта мынау Көктал, Еңбек ауылдарында учаскелік полиция пункт салынады. Салынады алдағы уақытта. Жақсы. Енді мынау
құрылыс бөлімінде болғаннан кейін алдағы 2018 жылға өздеріңіз жоспар құрып, сол жоспар бойынша жұмыс істейтін шығарсыздар. Енді биылғы жоспарларыңыз қандай болып тұр? Енді бір алып құрылыс сондай бір жоспар бар ма? Қазір құрылыс монтаж жұмыстары мен мына Алматы облыстық құрылыс басқармасымен бірге мына оңтүстік батыс тұрғын ауданынан 8-ші ықшам ауданынан велотректің құрылысы, атлетический манеж деген бар. Сонда сүнген мына өздеріңізге белгілі қаланың кіреберісінен, мына іргесінен жастар саябағы маңынан жабық бассейн дейміз ғой, суға шомылатын, жабық жүзу бассейні. Соның құрылысы басталмақ алдағы уақытта үлкен нысандарымыз. Сонымен қатар 7-ші, 8-ші, осы 9-ші ықшам аудандарда көптеген көп қабатты тұрғын үйлер жүргізіледі, құрылысы жүргізіледі. Түсінікті, енді көрермендерден сұрақ болмады. Енді Медет Мырза, осылай уақыт бөліп келіп, сұхбат құрғаныңызға, біздің сұрақтарымызға жауап бергеніңізге рахмет айтамыз. Істеріңіз оңынан болсын. Айтқаныңыз аха, рахмет. Құрметті көрермен, біз өздеріңізбен қоштасамыз, амандықта, жақсылықта жүрсек. Сау саламатта болыңыздар.